Сәлеметсіңе ме, балалар? Әліппе сабағын бастаймыз. 61-ші сабақ. Бүгінгі сабағымыз Ғ дыбысын жалғастырамыз. Ғ дыбысын жалғастырамыз. Балалар, оқулықтағы сөздерді мәнерлеп оқимыз. Оға, тоған, баға, балға, ғалам, ғалым. Шағала, тағала, ағаш, қарлығаш. Сағат, қолғанат. Ойлан, не байқадым? Тарақ, тарағы, тауық, тауығы, моншақ, моншағы. Демек, қ дыбысынан кейін ы дыбысы кетсе, қ дыбысы ғ дыбысына өзгерді. Енді келесі балалар, берілген сөздерден сөйлем құрастырамыз. Мысалы, үш сөзден тұратын сөз. Талғат, шаңғы, алды. Ағам, шалғы, тартты. Енді балалар, берілген сөздерден буындардан сөз құрастырамыз. Соғым, сағым, сағыз, тоғыз, тоғай, торғай. Ғарышкер ғарышқа ұшты деп дәптерге әдемілеп көшіріп жазамыз. Жарайсыңдар.